Жанат, Алматыга келсең, аягыңды сындырам, Казакстанга кирме деген шарт коюлду ма сизге? Әлі жетпейді ғой, менің аяғымды сындырады. Мен өмірде билікті қалайтын адаммын. Билікті? Билікті. Оны қалай түсінуге болады? Мен билікті сүйетін адам, мен соған жаралған адам. Назарбаевтың туған күні 6-сы. Оған мысал келтіріп беріңізші жалпы. Иә. 6 деген адам дипломат болды. Үлкен дипломат. Ақшаның қай жерде жатқанын біледі. Ол кісі біледі ақшаның қай жерде. Иә, ақша қай жерде жатқанын ол кісі біледі. Сізге жағымпаз анып отырсыз ба Назарбаевқа? Мен Назарбаевты ерекше сүйем, жағынбай. Жалпы харам нәрсені дәріптеудің өзі үлкен жауыздыққа алып келеді деп ойламайсыз ба? Яғни Құдайға тікелей серік қосу ғой. Сіз Аллаға серік қосу деген не мен онда мен сізден сұраймын. Адам тағдырын сандар емес, Алла біледі. Дұрыс. Дұрыс қой. Сенің өміріңде 10 еркек болса, ешқайсысы бере алмаған рахатты, махаббатты мен беремін деп. Конечно. Бұл жалпы сандырақ па, әңгіме? Неге сандырақ? Сандырақ емес. Менің гипнозым махаббат қой. Қай әйелі зат мені көреді, ол менің махаббатыма ниет етті. Ұйықтай ма? Иә, болды. Мына бізде Алматының төрінде 32 дент деген стоматологиялық орталық ашқанбыз. Әл-Фараби Сейфуллин көшесінде. Үйдегі асыл жеңешем, балдарыңыз, немерелеріңіз келіп тұрсын. Бұл жерде бір керемет мынандай бір жерде тіс шаятын дүние шығарамыз өзіміз. Осы да өзіңізге. Иә, мына жерде сізге 50% жеңілдік бар ішінде. Мен осы тіс тазаламаушы едім, жақсы болды енді. Иә, тазалап тісіңіз күшті болды ма? Күлген жақсы көресіз ғой сіз. Иә, керемет екен. Иә, сізге мынау сондай ауыр дүние ме? Ауыр дүние, аха. Бәрін айтамын. Ой, рахмет. Міне достар, тістерің сау болсын. Тісің сау болса, асқазаның дұрыс болады. Асқазаның дұрыс болса, есімің дұрыс болады. Санаң дұрыс болады. Санаң дұрыс болса, рухың мықты болады. Рухың мықты болса, әйелімді білесің. Солай ма? Армысыздар, уақыт көрсетуі бағдарламасының кезекті қонағы, Сюцай ғылымының негізін қалаушы, атышулы бақсы Жанат Қожамжаров. Жалпы өзіңіз амансыз ба? Қал ахуалыңыз қалай? Тәуба, жасарып келем күннен күнге. Енді қазір қарап байқап отырмын, жылтырап отырсыз, ешқандай уайым қайғыңыз жоқ сияқты. Тәуба, тәуба. 7 жылдай болыпты елге бармағаныңызға. Мен өзі елге бармағалы өзі 2 жыл болды. 2 жыл бұрын елге кіріп, паспортым бәрін жаңартып өткен. Бірақ өзі үйімнен шыққаны 14-ші жылы шықтым. Үйден міне содан бері енді шетелде жүрмін. Бұл сана дамыту. Сана дамыту деген қабілет ашу. Адамда үш деңгейі бар. Субъектив реали дейді, өз ойын. Объектив реали и сверхобъектив реали. То есть өз ойың, өз шынайың, өз ойың, объективні қазіргі шындық, и не болу керек, не болады, что будет. Сол үш реалиді түсінген адам, бұл Сюцайды оқыған адам, ол бизнес жасайды. Бұл бизнес дамытатын оқ. Құрметті Жанат мырза, мына нәрсеге келісіп алайық. Енді сіз ер азаматсыз ғой. Ертең сұхбаттан кейін мына жерін алып тастасақ, мына жерін жоқ, маған ондай түк те керек жоқ. Мені жамандама, жақсыдама, қалай көрсеттім, соны көрсет болды. Қисық айтса да, қате айтса да, мен елге жақсы болайын деп өмір сүрмеймін. Тамаша. Елге деген сағыныш басым сияқты сізде. Туған жерге деген. Жоқ, ол заңды нәрсе ғой, адамның сағыныш еліне. Или олай емес пе? Заңды ғой енді. Ол заңды. Мысалға сіздің қазір отбасыңыз сол Қалқаманның маңайында тұрады қателеспесем. Иә, иә. Екі ұлыңыз бар, дұрыс қой. Қызыңыз бар, әйеліңіз бар. Менің үш балам бар, 7 немерем бар. Тамаша. 2-3 айда келіп отырады олар. 2 айда келіп отырады ылғи да. Өзіңіздің бармауыңыздың сыры неде сонда? Біреуден қорқасыз ба? Әлде белгілі бір шарт қойды ма сізге? Армансыз адам қанатсыз құс қой. Дұрыс па? Менің арманым өзі білімімді, ілімімді әлемге тарату. Мен сол мақсатпен ғана жүрмін.
Например, біз Димаш талайық. Димаш қай жерге барып әйгілі болды? Қытайға барып. Қытайға барып әйгілі болды ғой. Сол сияқты мен әйгілі болатыным елге барып әйгілі болмаймын мен. Қазақ қашан мойындайды бізді? Қай кезде мені әлем мойындайды? Мен қазір 181 мемлекетке мойындатқыздым өз әлемімді. Тіркеттіңіз. Тіркеттім. Мойындатқыздым. Енді елге барып емес пе енді? Признание дейді. Ол енді қағаз ретінде болған нәрсе ғой. Қағаз ретінде. Енді адамдар келе бастады. Бір келгенде 20-30 мемлекеттен адамдар келеді. Енді солар қазір тарыдай тарқау керек әлемге. Сонген бір бұл сүтсай бизнеске айланады. Енді келесі жыл келеміз Құдай берсе. Келесі. Иә, Құдай берсе келеміз. Мен тосып жатқан адам көп қой, сағынып. Ал Жанат, Алматыға келсең аяғыңды сындырам, Қазақстанға кірме деген шарт қойылды ма сізге? Кімнен? Азаматтардың тарапынан? Жоқ, мені ерекше жақсы көреді азаматтардың бәрі. Ондай болған жоқ. Әлі жетпейді ғой менің аяғымды сындыратын. Сен түсінесің бе? Мыс деген нәрсені білесің бе? Әрине. Мыс. Мен мысым мықты адаммын. Мен Қазақстан емес, мен Россияға барып елді мойындатқан адаммын ғой. Россия. Қай қазақ Россияға барып, Россияның азаматтарын мойындатқызып, үйретіп, әкеріп, алдыға салып істеткен адам бар ма Қазақстанда? Бар ма адам сондай? Айтшы маған нақты нәрсеңді. Жоқ қой. Мен ғана бармын. Россияға барып, соларды үйретіп, алдыма салып, соларды тренер қып, қазірге дейін ұстап отыр. Орыстарды мойындату қаншалықты қиын екен? Орыстар өзі жеңіл мойындатады. Если сен тік мінезді болсаң. Әмпей жәмпай айланбаймын мен. Тік сөйлеймін, тік әкелемін, тік қараймын. Біздің мен өзім 17 жыл темекі зауыты істедім. Филиппорис. Сонда бір шал болған. Сол шал айтады. Ә, Жанат, ол жеңіл дейді. Оларды мойындату үшін арақты солармен бірге тең ішіп мас болмасаң, ол сені мойындайды. Және орысшада олардан артық сөйлесең, ол халық сені мойындайды. Ол сенің біліміңе, профессияңа қатысты емес дейді. Сол екі нәрсені сен істей алсаң, сен оларды мойындатасың. Демек, сіз мойындаттыңыз екі нәрсені? Мен бәрін мойындатқан адам. Темекі зауытта мен дүрілдеп тұрған қызметкер болғам. Ақ деген мақ, қара деген қара. Бірақ қызметімнің бұл кішкентай болса да, ана статус дейді ғой, беделім биік болған адам. Сол себептен Ресейге барып та мойындатқан адам. Мен 8 жыл Ресейде жүрдім. Сіздің Ресейдегі видеоларыңыздың бәрін көріп шықтым. Бағанағы орыстың кемпірлерінен бастап, ақсақалдарын айтып отыр екен. 80-дегі кемпірлер ғой. Көрдім. А арақты қалай іштіңіз олармен? Жоқ, ол кезде мен уже арақ тастап кеттім. Мен бақсы болғаннан бері ішпеймін, 11-ші жылдан бері. Өте тамаша. Негізі, енді сырт көз сыншы ғой, Омар Жәлел Мырза, ол кісіні барлығымыз білеміз, бірақ бір күнде танымай қалдық. Мүлдем бөлек боп, 180 емес, 360 градусқа өзгерді. Жалпы, абай танушымыздың басын сіз айналдырып алдыңыз ба, не істедіңіз? Құрметті Жанат аға, Астанаға баратын болсаңыз, Құдай амандығын берсе. Сіздің де бір баспанаңыз болу керек. Иә, қонақ үйде жатпау керексіз. Белес деген компания бар, құрылыс компаниясы. Аха, Махат Төрәлі деген ініңіз басқарады Созақ ауданының. Ол азаматты енді сіз тани бермейсіз, бірақ осы бағдарлама маған сұхбатқа келген адамдарға 20% жеңілдік бар үйге. Мысалға, үйдің бағасы 20 миллион болатын болса, сіз сол жерден 4 миллион теңге үнемдейсіз. 20%. 16 миллион қаласыз, мысалға. Көрдіңіз ба? Ондай жеңілдік екінің біріне беріле бермейді. Иә. Көп рахмет. Иә. Сондықтан Махат Төрәлі. Махат Төрәлінің ісі оң болсын. Иә. Иә, оның ісі оң болсын. Әр заманда ақ жол болсын Махатқа. Ризамыз. Қазақ келді сонда азаматтар көбейсін. Өте дұрыс. Әр заманда біздің байлығымыз неде тұрады? Бір-бірімізді қолдап отыруымыз керек. Жаман болса да, құлап жатса да соны көтеру парыз ғой. Біз соны үйренуіміз керек.
Oğlunuzga avtokölük керек болатын болса, қызыңызға автокөлік керек, керек болатын болса, Q4 тұлпар деген бізде автосалон бар. Қазақстан бойынша 13-тен астам филиалы бар. Сол жерге баратын болса, Талғат Сахан деген семейлік азамат, сіздің жерлесіңіз басқарады. Сол азамат, ұлтжанды азамат, кәсіпкерлердің басын қосып отқан азамат. Менің атымнан баратын болса, 20% жеңілдік. Кез келген автокөлікке. Бұл да бір ойлаймын. Респонденттер үшін де бір керемет дүние деп. Иә, естіп жатқан азаматтарға да бұл керемет нәрсе ғой. Иә. Бас биіміздің түрін қара. Мына да дейді, қалда осы қасбек. Әйтеке төлемей көрсе, жүрегі жарылып өлереді. Енді бұны былайынан айту керек те. Ол адам баласы не қалайтынын білу керек. Қалайды. Мен өмірде билікті қалайтын адаммын. Билікті. Билікті. Оны қалай түсінуге болады? Мен билікті сүйетін адам, мен соған жаралған адам. Менің нәпсім билікті қалайды. Билікке отыруды ма? Жоқ, отыруды емес. Сендер қызметті айтып отырсың, мәнсеп. Сон, Ол бөлек нәрсе. Е, соны түсінікті қойып айтсаңшы. Менің қалауым өмірде мен билік жүргізсем, мен жаным дамиды. Жан қалауым билік. Омардың жан қалауы білім. Ол білімді қалайды. Мен білім беретін адаммын. Ол сол білімді сүйген адам. А мен сол білімді оған бердім, жаңа білімді. Ол бұрынғы философиясын екеміз кездескенде осы Қырғызстанда ол Абайды айтты, Шәккәрімді айтты. Мен айттым, Омар, сен кімсің? Шәккәрімді алып тұста, Абайды алып тұста. Сен кімсің? Омар айтты, точно мен ешкім емеспін. Сөйтіп айтты ма? Иә, ол видеосы бар ғой. Омар мырза жалпы не ұнайды соны жаса дейді. Қаласаң ойнас жаса дейді, қаласаң ұрла дейді. Мысалға бір мысалы бар. Жоқ, ол қараңызшы, мысалы бір мысалы бар. Әкең өлейін деп жатыр дейді. Сен көршінің тауығын ұрла да, оған суп қып қайнатып берсең, әкең тірі қалады. Сен ұрламадың оны бағана, міне. Намыс қатырсып, әкең өлді де қалды дейді. Иә, иә. Мен білетін Омар мырза 2 жыл бұрын басқаша сөйлейтін еді. Сізге келгелі өзгерді. Бұзылып кетті. Бұзылып кетті. Сол үшін былай түсіну керек. Мынау сана, түп сана. Түп сана 4-ке бөлінеді. Суу ақыл, жады дейді. Жады деген память. Жады. Нәпсі, рахаттану. Рахаттану. Нәпсінің ішінде мораль бар. Әр адамның моралі бар. Бөлік. Нанымы бар. Убеждение, нанымы. Признание. Мен қазақшасын білмей тұрмын. И нәпсі ақша іздейді әр заманда. То есть бұны Омардың енді мен не айтқанын түсінбей отырмын. Оны естігем жоқпын. Қолынан келсе қонысынан бас дейді ғой. Иә, қолынан келсе қонысынан бас дегенде де нақты түсіне алмай отырмын. Енді мораль адамға өзіне ғана берілген. Бізге мораль берілген, саған мораль берілген түсіну адамды. Менің моралім тек мен айтқан болу керек. Әр адамның моралі бөлек. Оны сіздер сол адам өзін ғана тәрбиелеу керек сол моральмен. То есть елді көрме, тек өзіңді тәрбиеле. Сол мораль. Ол дене тәртіп дейді. Дене тәртіп сана тәртіпке апарады. Мен енді сіздің тіліңізбен сөйлеуге тырысайын. Сіздер туған күнге қарап бәрін ажыратасыздар ғой. Назарбаевтың туған күні 6-сы. Оған мысал келтіріп беріңізші. Иә. 6 деген адам дипломат болды. Үлкен дипломат. Иә. 6 деген санды Алла ерекше сүйет, ода 2 бойында күш болады. Мәссаған. Иә. Ол кісі, оның күші, үстіге қарап көтерілетін күші, рухани күші, ақшаның қай жерде жатқанын біледі. Ол кісі біледі ақшаның қайда. Иә, ақша қай жерде жатқанын ол кісі біледі. Және олар адамдар даналы адам болады. Сізге жағымпаз санап отырсыз ба, Назарбаев па? Мен Назарбаевты ерекше сүйемін, жағынбаймын. Неге? Иә, оны Құдай сүйген адамды мен қалай сүймеймін? Кім айтты Назарбаевты Құдай сүймейді деп? Құдай сүймесе 80-ге дейін отырып 30 жыл ел билей ме? Құдай сүйсе
Енді Құдай сүйсе 30 жыл отырды ғой. Жоқ, Құдай сүйген адам енді халыққа батасын беріп, елдің алдына жүрмей ме деймін де? Құдай сүйсе. Ол субъектив ойын. Сен соны маған сіңдіргің келіп отыр. Келісесің бе? Сіңдіргің келіп отқан жоқ. Иә, сен маған соны сіңдірейін деп отырсың. Жоқ. Елдің батасын алмадың анау мынау деп. Ол кісінің бір ақ қана істеген нәрсесі бар, ол бәрі минусын жауып өтеді. Ол біздің шекарамызды түгендеп кеткен адам. Ол рас. Болды. Басқа ол кісіден түкте қажет жоқ. Одан өңгесінің бәрі бос сөз. Алғаны жеткен. Сен өз субъективіңді маған мойындатқызба. Мен субъектив пен объективті бөлетін адам. Құрметті Жанат мырза, Нұрсұлтан Әбішұлын естідік. Енді Қасым Жомарт Кемелұлыға келейікші. Ол кісінің туған күні қателеспесем 17 мамыр. Мен былай айтайын саған. Неважно, как ты ушел с места, кого оставил после себя. Да, аналог солнца мой. Біздің Назарбаев атамыздың орнына Қасым Жомарт қалтырып кеткен. Қазір Қасым Жомартқа, Тоқаевқа бір адам айта алмайды ғой. Ол кісі анау, ол кісі мынау деп. Сегіз деген адам ол тәртіп. Жоқ, 17-сі ғой туған күні. 8 ғой. Ал, сіздердің тілдеріңіз қандай? 8. 8 бола ма сонда? Иә, 17 1 қосу 7 8. Ол кісіге тек тәртіп керек. Ол кісінің сөзі былайынан. Новый справедливый Казахстан деген сөз бар. Дұрыс па қазір? Солай ғой, иә? Дұрыс. Иә. 8 деген справедливый. Справедливый деп білдіреді. Тәртіп. Новый деген 4 дегенді білдіреді. Жаңа. Жаңа. Сол кезде бұл кісі 8-де 4. 4 деген нәрсе жаңалықты білдіреді. Ол менің ісімде жаңа. Мен неге өзім әлім шығарып отырым? Мен жаңалыға келетін адаммын. Новый, справедливый Қазақстан. Тек тәртіпті жақсы көреді дейсіз ба? Тәртіп. Бәрі тәртіпті болу керек, честный болу керек. То есть тәртіп деген, честный деген нәрсе, ол жағдай деген сөзді білдіреді. Жағдай деген Ленин айтты ғой. Фабрики рабочим, землю крестьянам. Каждая кухарка может стать министром деген Ленин. Ленинің санасы 4. Тоқаевтың іс-әрекеті 4. Сіз өзіңіз судағы балық сияқты ұстайды екенсіз, бір әдемілеп шығады екенсіз, сандармен. Ол ерекше. Өгізді өлдірмей, арбанда сындырмай. Иә. Демек, сандар арқылы адамның мінезін, мінез құлқын толықтай білуге болады. Болады. Мен түсіндіремін ғой былайынан. Әнеуінде сұхбат бергенде айттым. Көп адам мен түсінбейді, санға табыну деп салады. Мен айтам, әлпені білсең, кітапты оқисың. Кітапты оқисың, мінездеме бересің. Жеті нотаны білсең, любой баянда ойнай бересің. Санды білсең, мінездемені білесің. Егер бұл спидометр ғой. Егер көлік айдайсың ба өзің? Айдаймын. А, көлігің бар. Спидометрге қарайсың ба, жоқ па? Қараймын. Қарайсың. Амал жоқ қарайсың. Себебі скоростты көрсетеді қауіп жерде, скорост ілініп тұрады ана көшеде. Дұрыс па? 80 ілініп тұрса, себебі қауіп бар. Сол сияқты, бұл да біздің спидометр. Жалпы харам нәрсені дәріптеудің өзі үлкен жауыздыққа алып келеді деп ойламайсыз ба? Яғни Құдайға тікелей серік қосу ғой. Сіз Аллаға серік қосу деген немен онда мен сізден сұрайын. Мен сізге айтайын, Қаз Ислам сайтында сүйтсай шариғатқа қайшы делінген. Бұл нумерологияның бір түрі. Раджо йоганың философиясы негізінде пайда болған дейді. Адам тағдырын сандар емес, Алла біледі. Дұрыс. Дұрыс қой. Алла біледі ғой бәрін. Енді сіз сандармен... Жоқ, мен де айтып отырмын ғой, Алла біледі. Мен ылғи да айтамын, Құдайым біледі. Қазір адамдардың аузынан Құдай өзі сақтасын, Алланы ұмытып, қазір Жанат Қожамжаров болып кеткен қазір. Сүйтсай болып кеткен. Жанат болса жаман? Иә, сіз мен жаман деп тұрған жоқ, мен сізге мысал келтіріп отырмын. Иә? 10 мыңнан астам жастар тәрбиелеп тастадыңыз мысалға. Жастар емес, әлемдік. Мен енді жарайды. Бизнесмендер деп айт. Аха. Жастар емес. Ол 10 мың ертең 100 мың болады. Миллион болу керек. Миллион болады. Иә. Yeah. Артынымен аяқталады сонда. Yeah. Барлығы бақытпен айналады. Иә. Барлығы анау әйелдермен жатқанда мына күні дүниеге келсін балам деп сол 6-6 күні келсін деп нетемін содан қайлаймын сонда цифрмен. Жоқ, сен медицинаға ауысып кеттің ғой.
O zaman уже медицина кетеді ғой. Қазір тыңдай тұр. Қазір медицинада кім ұл тапқысы келеді, қыз тапқысы келеді, медицинаға обращаться етеді ғой. Дұрыс па? Енді сіздікі сан. Сен оны маңана келіп тіркеп жатсың. Жоқ, олардың бәрі енді сандардың любителі көреді ғой. Сансыз дүние жоқ. Мына су ақыл деген не? Су ақыл деген не? Айтшыма. Сіз жауап берсеңіз. Ойбеш, о түсінбейсің. Сол себептен білу керек. Адамның санасы үшке бөлінеді. Субъектив дейді. Мына түп санада біздің нәпсімізде субъектив болады. Мынау субъектив. Субъектив деген өз ойы. Объектив деген суық ақыл. Суық ақыл деген объектив. Суық ақылға келу үшін адам мына нәпсіден суық ақылға келу үшін дене тәртіп керек. Дене тәртіп деген не? Оны біз культурный сөзбен йога деп айтқанға елдің бәрі ойлайды. Йога деген ана Раджигапур, анау мынау деп ойлайды. Йога деген Аллаға жол дейді ол. Ол просто сөз сөзбен айтылғанда. А ол дене тәртіп. Әр заманда сен намаз оқып жатсаң, ол да йога деп айтылады. Мешітте Құран оқып жатсаң, ол да йога. Йоганың переводы путь к Богу. Ол индийский философияға жатпайды, ол перевод. Ал енді сен суық ақылға жету үшін адамға сабыр керек. Сонда сен сабырда тұрсаң, суық ақылға барасың. Суық ақылда анализ болады. Суық ақыл арқылы сен парасат тойға барасың, нұрлы ақылға. Осының бәрін бізге нұрлы ақылға аударып берген Омар. Себебі мен бұның бәрін орысша айтатынмын ғой. Енді суық ақыл адамға не үшін керек? Айтшы. Суық ақыл адамға санайтын керек, анализ керек. Егер біз сауатты мемлекетте болғымыз келсе, тұрғымыз келсе, адам суық ақылда тұру керек. Егер біз суық ақылда тұрсақ, мен үйімді 30 жыл салдым. 30 емес, 90-дан бері 30 жыл өтті. 30 жыл салған үйімді биыл бітірдім. Ол неліктен? Суық ақылым жоқтығы. Егер кәрдейімізде суық ақыл болса, біз эмоцияны сабырға келтіріп, анализ жасаймыз. Анализ жасы артқылы расход азаяды. А біз өз ойымызбен істегіміз керек. Ол субъектив. Жақсы түсіндім. Мына сұраққа нақты жауап беріңізші. Сіз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының жалпы шешімімен келісесіз ба? Мен бе? Келсе? Келсесіз. Иә. Айтайын ба неге? Неге? Себебі менкі дәлелденіп тұрған нәрсе ғой. Олар өз ойы ғой. Менкі заң. Олардікі өз ойы. Жоқ, сонда пәтуа шығарған дұрыс емес деп отырсыз ба? Жоқ, дұрыс деп отыр. Дұрыс деп отырсыз ба? Конечно. Неге? Себебі егер осындай ағымдар көбейе берсе, біздің ел не болып кетеді? Оның бәрін біздің духовный управление мұсылман қарап отыру керек. Пәтуа шығарып отыру керек. Себебі ондай ағымдар көп болса, елдің бәрі бөлісіп кетпейміз бе? Ағайынды болып, ортамыздың бәріне от түсіп. Дұрыс емес пе? Сол үшін оны мен дұрыс деп отырмын. Бірақ менкі заң ғой. Біздің мемлекет қандай? Қандай біздікі мемлекет? Зайырлы мемлекет. Зайырлы мемлекет. Значит, ең бірінші неге бөлінеді? Заң. Зайырлы мемлекетте заң тұрады ғой бірінші. Екінші салт-дәстүр тек тұрады. Біз қазақпыз. Үшіншісі дін тұрады. Солай ма? Жоқ па? Рас па? Ең бірінші біз қазақпыз, содан кейін біз мұсылманбыз. Түбі заң. Заң білену керек. Ал енді менің қағаздарымды жаңа әкеліп көрсетіппін. Қағаздарымның бәрінде мөр тұр. Мөр. Қазақстанның заңды мөр тұр. То есть менің ісімнің бәрі заңды. Мөрді кім басты? Мөрді үкімет басып отыр. Арнайы заң. Мен шу жасағаныма, сүтсайға үкімет мөр басып отыр. Заң. Мөр тұрған жерде пәтуа жүрмейді. Мына дін мемлекет пен зайырлы мемлекеттің айырмашылығы қайда онда? Айтшы маған. Айырмашылық неде заң мен дін мемлекеттің ортасы? Дінде
din memleket. Biz zayırlı memleket. Bu zayırlı memlekette dinde rekomendasiya yok. Sen meşitin bastığı bu, mağın namaz okuduğu bir rekomendatilini karakter ne imeyiş prava. И предупредительного характера тоже не имеешь права. Вот зан. Біз зайырлы мемлекетпіз. Сол себептен думның шығарған қағазына мен 100% қолдайым. Жөн. Бірақ мен қағазым біліп. Жақсы. Сіз бұл сұрақтан әдемі шығып кеттіңіз. Менің бір таң қалатыным, сіздің осы сұхбатқа келерде қарағанымда мынандай нәрселерге таң қалдым. Жақсы мақұл, сіздің бағанағы сандар мен адамдардың мінез құлқын айтасыз, басқа қыласыз. Бірақ мына сөзіңіз бұл сандарға емес па? Кенесарының рухын, әруағын Сәуле деген әйелге қондырдым дедіңіз. Е? Ол болса өзінің тегін өзгертіп, Сәуле Кенесары хан қызы деп өзгертті. Хан кене әр қазақ үшін қасиетті ұғым екенін жақсы білеміз. Оның рухын әйелге қондырдым деуіңіз жалпы Құдай әруақпен ойнау емес па? Жоқ. Бізде хан болған қыздар аз ба? Мхм. Әбір Тамирис дейміз. Райза Султан. Бір артық қыз қазақтың қызы жұлдыз болып жүрсе, іштерін киіп бара жатыр ма? Киіп бара жатқан жоқ. О, киіп бара жатып, сол немене көрді? Жоқ, қараңшы. Сол Кенесарының рухын сіз қалай? Я, мен барып Петербургқа барып, Эрмитажда болдым. Оқыған адаммын. Аха. Оны арнайы барып сонда тұрып Bir жума оқыған адаммын. Сосын шынымен қонды ма рух сонда? Мен сонда барғанда сездім сол. Мен барып Ақтауда сабақ оқыттым ғой. Аха. Енді Сәуле ханым. Мен кіммін? Мен бақсымын ғой. Иә. Бақсы нені білейді? Айтшы, нені білейді бақсы? Жоқ, бақсы деген нәрсе біздің елімізде жалпы ол түбегейлі асты асыда сүзде сызылып салған дүние. Ол кезінде шаманизм кезінде болған. Бақсы нені білдіреді деген ба? Бақсы энергияны білдірмей ме? Ал сондай сіз құдіретті болсаңыз, дәл қазір маған Шыңғыс ханның рухын қондырып бере аласыз ба? Енді қатты сұрасаң қондырып берейін. Сондай құдіреттісіз ғой. Сіз маған егер Шыңғыс ханның сондай рухын қондырып берсеңіз, мен қазақ еліне тіс батырып жүрген кейбір мемлекеттер бар. Иә. Солардың бәрін тіс. Ол мемлекетті сен үйітіп жегем деп ойлап қойғанмын. Мемлекетті, әр мемлекет Тек су ақылмен ғана жеңеміз, экономикамен. Сол экономикамен жеңеміз ғой. Иә. Иә, қондырып беріңіз. Ол енді не қалай интимный вопрос қой? Жоқ, интимный вопрос. Қалай интимный вопрос ол? Негізі жалпы кез келген нәрсе күлкімен шешеді екенсіз, иә? Мен жеңіл шешемін өмірді. Иә. Махаббат. Негізі ана контратакаңыз мықты екен. Күліп, нетіп, қашып кетеді екенсіз сұрақ. Иә. Мен ана суды ұстауға болмайды ғой. Ұстай алмайсың. Мен су сияқылдым. Байқадым мен сізді. Иә. Өзім отпын. Омар Жәлел екеуіңіз қатты ұқсайсыздар. Бір мен үш дос қой. Мен Омардан үйрендім. Қатты ұқсайсыздар. Омарды ұстау бекер. Омарды ұстай алмайсың. Жақсы ғой. Дәл бүгінгі таңда жылына 5000 адам оқытты деген одан көп қой енді сізде енді. Жан жақтан келіп жатыр. Бірақ ойлап қалмаңыз, қазақтың азаматтары бір-бірін көре алмайды. Не себептен? Ақша санау емес, біреудің қалтасын санау емес. Бұл мысал. Бұл пример. Мен сіздің аузыңыздан естейін. Демек, 5000 адамнан сіз 1 миллион теңгеден аласыз. 6 миллион теңге алатыныңыз да бар сабағыңыз. Енді 1 миллион теңгеден 5000 адамнан алсаңыз, 5 миллиард теңге сізге жылдық табысыңыз түсіп отыр. Е? Е. Сол қаражаттың жоқ дегенде 10% емес, 1% өзіңіздің туған жеріңіз Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданына бір құйдыңыз ба? Мектеп соғуға, жол соғуға, басқа қылуға. Ол былайынан түсіну керек те. Сіздер тік түсінесіздер ғой. Дұрыс па? Иә. Бұл любой организация неден тұрады? Үш заттан тұрады бизнес. Мына сверхобъективный деген бұл юриспруденциядан тұрады. Юриспруденция деген ол документ, диплом, документ. Дұрыс па? Бұл организация. Бұл организация сверхобъективный реальность. Заң. Екіншісі объективный реальность финанстан тұрады. Үшіншісі производство, субъект
производство дейт. То есть не мына жерде юриспруденцияны академия билейт. Оның академияның президенті бар. Арнай өзінің ашқан адам академия. Соның академияның ішінде финансовый группа бар. Ол бөлек адамдар. Мына кісіге бағынады. Мына жерде субъектив нәрсе дейт. Производствоны мен билейм. То есть производство деген, қазір бізге производство ол білім. Менің білімім заңдалынған. Я отвечаю только за производство, білім үшін. Финанс, юриспруденцияны ол менің юридикциям емес. Сол үшін сол адамдар финансты барқыз қарады. Түсіндіңіз бе? Құрметші Анат Мұрза, туған жерге неге туыңыз тікпетіңіз осы күнге? Бір, мен жатайын деп жатқан жоқ қой. Жоқ, ағаш отырғыз бейсіз ба қайтсап? Сен не отырғаныңды сен қайдан білесің? Қаншада? Мына айтады адам баласы. Оң қолымен бергенді, сол көзің көрмесін дей ме? Сол қолың көрмесін дейді. Иә. Егер мен ол бергенімді айтсам, ол жерде мына имансыз іс болады. Демек берді. Сен мені имансыз іске апарайын деп отырсың. Демек беріп жатырсыз. Енді оны айтуға болмайды ғой. Жақсы, енді мынаған келейік. Сіз өзіңіздің ипіңізді 2020 жылы жауыпсыз. Жабуға не итермеледі? Аштым да жаптым. Неліктен? Да. Себеп? Енді сіз осындай... Бізге ол экономический ожегі барып істейтін жағдай болған жоқ. Потому что мына юридический контора маған келісім шарт пақы бермей отыр. Ол ипі, бенеді орша кішкен сауатсыздау мұнға, сіз сияқ грамотны сөйлей алмайым. Предоставление услуг гостинице? Солай ма? Ипі? Әй, оны мұз қалдың гостиничный бизнес. Сосын овощи... Немене? Овощ. Овощ? Овощ торговали. Көгініске байланысты. Енді ұсақ деп болған шығар. Ол жабылып тұр ма өзі? Жабылып тұр екен. Болды ғой. Болған нәрсені қопарып шығарғаны түгіз көрмейсіз. Жоқ. Нәрсені бір сұрасаңшы. Ондай ұсақ түйек нәрсені ұмытып қалған ғой. Құрмет Жанат Мырза, мына нәрсе маған қатты қызық болып тұр. Атыңыздан мүлдем салық төлемепсіз. А мен қайдан төлеймін? Енді сіз не только Қазақстан, сіз Орта Азия емес. Қазір сізді әлем біліп отыр. Жоқ, мен қайдан төлеймін? Мен осы жерге бір видеоны қосамын. Мен арнайы түсіріп алдым. Англиядан келіп жатыр екен. Германиядан келіп жатырмыз дейді маған адамдар. Мен бір таңғалғаным Афинадан келіп жатыр екен. Анау кәдімгі сіз отыр десеңіз отырып, тұр десеңіз тұрып, секір десеңіз секірейін деп тұр адамдар. Енді осындай танымал адам неге салық төлемегенсіз? Англия. Беларусь. Россия. Стамбул. Молдавия. Россия, Москва. Германия. Россия, Казань. Америка. Жоқ, бір тиын сіздің атыңыздан салық төленбеген ғой елге. А мен төлеуім керек пе? Енді неге енді? Сен заңға қарамысың ба? Заң нені билейді? Заң сен жұмыс істесең төлейсің. Жұмыс істеп отқан жоқсың. Енді мен жұмыс істегенде мен қазір мына юридический орыс компанияда тұрмын. Россияда. Россияда тұрмын. Қазақстанға алып қоясың ба сен соны? Неге қалай қоямын егер Қазақстан мені мойындамады ғой. Жоқ, мойындағандай. Сен түсінбей тұрсың ғой, заңды. Тыңда, тоқтай. Әлемнің 181 мемлекеті сізді. Сен деген ол совсем түсінбей отырсың. Әлемнің 181 мемлекеті мен осы бір ай болды, екі ай болды ма істегеніміз. Дұрыс па? Ал енді айланып келейік. Мен неге Ресейге кеттім? Себебі менің ұшық дегенді сөтсайды, мен Қазақстанда тіркей алмадым. Себебі Қазақстанда өкімет тіркейді. Лицензия выдает государство. Ол бақсы дегенге маған вообще рұқсат бермеді. Даже ондай ат жоқ бізде қазір. Сол себепті мен шетелге кетіп іздеп, шетелде дәлелдеп, докторский защита етіп, соның бәрін Ресейде Парижға барып защита етіп, Прибалтикаға барып защита жасап, оны заңдастырып, алып келіп Қазақстанға тіркедім. Түсіндіңіз бе? Ал енді соларға маған көмектесіп, оның бәріне мен бір жерге тіркеліп тұрмасам, маған ешкім рұқсат бермейді. Сол себепті мен мына юридический адреспен осы академияға барып тіркелдім. И сол академияда мен қазір жұмыс жасаймын, проректор болып. Түсіндіңіз бе? Қалай болып тұр. Вот так.
Демек, алдағы уақыттан бастап, сіз айттыңыз, келесі жылдан бастап елге кіріп сабақ беремін дедіңіз, е? Жоқ, сабақ беремін деген сөзді қоспа сен. Жоқ, енді баған аудиторияңыз жоқ. Ондай сөз болған жоқ, сен мен ұстайын деп отырсың. Жоқ, ұстайын деп отырсың. Кірем деген сөзді айттым. Кіргеннен кейін енді мен кірсем сабақ береді емес. Неге бермеске? Жоқ. Мен юридический контракт болу керек қой. Контрактты бұзуға болмайды. Жаңағы, мысалға, әлемнің жан-жағынан адамдар келіп отыр, сіз үшін. 500 адам келеді екен, 1000 адам келеді екен. Неге сол адамдар, мысалға, Стамбулдың төрінде емес, неге Астананың төрінде келіп, мысалға, өтпейді? Ол қаншама елімізге қаражат түседі, аға, мен айтып отқаным осы. Олар неге біздің үшін бұл? Оның бәрі керемет нәрсе, оған да жететін күн бар ғой. Афинадан келіп отқан адам неге біздің сол әкеген, мысалға, қалтасынан кем дегенде бір 10 мың доллар әкеп тастап кетіп отыр? Неге сол бізге түспейді? Неге түріктерге түседі ол ақша? Дұрыс қой. Жөн айтасың ғой. Сіз неліктен көп нәрсені екі аяқтың ортасымен байланыстырасыз? Аға, ол біздің ата-бабамыз неше қатын алған? Бұйырғанын алған, үшеуі. Жоқ, тігеді айтсаң, төртеуге дейін. Төртеуге дейін алған, иә. Неге алды? Күш тасқан айын алған. Енді күш. Ес, біздің күшіміз таспаса, біз екеміз жиналып, омар сақалды болмай отсақ, кімнен көреміз? Өзімізден ғана көреміз. Себебі адамның рухы қай жерде тұрады? Рух сонда тұрады ғой. Сол үшін біз рухты көтеруіміз керек. Рухты көтеру үшін сол ең маңызды жұмыс. Рух көтерілгенде адам суық ақылға ауысады. Нәпсіден суық ақылға ауысады. Сен рухың көтерілмесе, сен суық ақылға ауыса алмайсың. Сіз өте қатты жақсы көретін дүние, мына сыртында не байқап тұрсыз? О, керемет екен. Иә, иә. Керемет, иә. Мезген ішін ашып көрсейін енді. Иә. Бұның кереметтігі мынада, аға. Мерген деген өзім өндіретін пантагемата екен. Өзім өндіремін, аға. Спекулянт емеспін. Біреуден алып. Өскеменнен алып па? Бізде мынау мерген бұл Барнауылдан шығады. Барнауылдан. Қазақтың жері ғой енді. Иә, иә. Барнауылдан шығады, Алтай крайдан. Мынаның құрамында алтын тамыр бар, қызыл тамыр бар. Үлкен қасықпен бір қасық ішіп алыңыз. Иә. Сықырып тұрасың сол кезде. Пора-порасын шығарасыз кез келген. Ой, ба. Айгерім, құлағыңа алтын сырға. Ерте емес пе? Отырып алсын. Айгерім мәз. Әйгерім ұзақ. Керемет. Иә. Ана жерде Омар аға. Мерген болай, бос жүргенше жігіттер, мынан қараңдар. Қандай дүние? Еркектерге арналған. Нұрсейіт бауырымыз өзі істейді екен. Эксперимент жасап та екен уже. Омар ағам жұтынып отыр. Аға, сізге де беремін айтамын. Жұтынып отыр. Иә. Омар ағаны көрсетіп қойыңызшы, жұтынып отыр. Иә. Жұтынып отыр. Мынау аға, бұл балы жарты қасық қана ішесіз. А, бал ма? Иә, бұның құрамында өзіміздің аға, біздің жусан бар. Жусанды білесіз ғой? Иә, иә, иә. Иә, марал жейтін, маралдың шөптері бар арнайы. Кедровый орехтің бағанағы несі бар, сығындысы барлығы. Бұл да нағыз өзіңіз керек, жарты қасық, ананы бір қасық ішесіз. Мынаның жартысы мынаны запивать етейін. Запивать етсеңіз де болады, болмаса мынаны азамдан кешке ішсеңіз де болады. Сосын бағанағана іште жүрген Эстониядан келген жақсы екен, өзіңіз қайта-қайта күліп отыр. Жігіт пе? Жоқ, жігітті айтпаймын ғой. Керемет. Қайсы? Олар мынау үлкен қасықаға бір қасық, мынау кіші қасықаға. Иә. Сізге бар аға. Мынаны да өзім өндіремін, барлығы бір фирма, Мерген деген аға. Бұны қай жерге саласыз? Отандық өнім. Ананы ішесіз, мынаны саласыз. Аха, түсіндім, иә. Бұл свеча. Ой, керемет. Бұны саласыз. Иә. Омарға апасына мынаны салдыру. Ұстай алмай қалмай содан кейін. Міне қараңдар. Мерген. Мына атын дұрыс қойыпсыңдар. Омар аға, мынау сізге беремін ғой біреуін. Аға, мынаны сіз ішкен кезде, мынаның ешқайсысын тұтынбайсыз. Тек свечаны ғана саласыз болды. Бұл өзім өндірмеймін, бұл Малайзиядан келеді. Малайзиядағы атақты дүниелердің бірі, мына арабтар 2-3 әйелді артынан ертіп жүретін сол күшті пантоваз етіп жүретін осының арқасы. Оған да күш керек қой. Ойбай. Өзіңізге аға. Онда бұзылдық қой біз сонда. Мына ішіп алып. Иә. Сонда күніне біреу ішу керек па или қалай? Күніне біреу емес, аптасына біреу ғана ішесіз. Аптасына біреу. Аптасына біреу ғана ішесіз. Ой, әрекет қашан басталады екен? Әрекеті бір сағаттан кейін басталады. Ойбай. Аха, бір сағат. Режимге келтірмесе болмайды екен. Керемет екен. Міне, достар, қараңдар. Осыны ішіп алсам нағыз батыр болып кетеміз ғой, бекер сөйлеймін.
Сіздің мен бір сұхбатыңызды оқып берейінші осы жерде. Әйелдерге қарата айтқансыз. Сенің, яғни пример келтіріп отырсың әйелдерге, сенің өміріңде 10 еркек болса, ешқайсысы бере алмаған рахатты, махаббатты мен беремін деп. Конечно. Бұл жалпы сандырақ па, әңгіме? Неге сандырақ? Сандырақ емес. Жоқ, сен тыңдап отырсың. Бекболат, Бекболат Леған сияқты екенсіз. Сіздің бәрі журналистке ғой. Мен де журналистпін ғой. Жоқ, сіз не дей бермейсіз? Себебі адам жатқан кезде мен от салғанда, күш салғанда, сол кезде әйел адам басқаша сезінеді, еркек басқаша сезінеді. Әйел не сезінеді? Әйел 10 еркектің күшінен үлкен алынады. Оған энергия беріледі. Әйел адамға не жетпейді өмірде? Айтшы. Сіз айтыңызшы, не жетпейді? Сезім жетпейді. Сезім. Сол сезімді ала ма сонда? Сезімді алады. Сезім жетпейді. Сол сезімді мен бере аламын. Әр әйелге мен бөлек беремін. Мың әйел келеді, мың әйелге мен бөлек. Мен әр әйелдің ішіндегі сезім дүниесін түсінемін. Бітіреді ол сонда, иә? Иә. Мен от салған кезде ол әйелдің бәрі босады, басы босайды, суға қылға ауысады. Мен байқадым, ана бір құдды бір араның балына үймелегендей келеді ғой шыбын шіркейлердің барлығы. Сізге де қыз келіншектер әйелдерді сөйтіп үймелейді екен, иә? Үймелейді. Аузыңызға тамақ салып береді екен. Иә. Бәтіңгемге дейін кигізіп отырады. Есілдерді сіз деген. Иә. Қалай бауырайсыз сонда? Мен бір адамнан бір пайда табайын демеймін ғой. Мен бас пайда табамын деп ойламаймын адам баласына. Әр секунд сайын адам баласына, әйел затқа бергім келіп тұрады жан дүниемді. Түсіндің бе? А мен жан дүнием от қой. Мен соны бергім келіп тұрады әр секунд сайын. Осы адам өсіп кетсе, жұлдыз болып кетсе екен деп қана ойлай аламын мен. Мен басқаша ойлай алмаймын. Әр секунд сайын тек мен соны ойлаймын келген адам. Оны мен оларға польза беріп жатсам, ол бас пайда алып жатады ғой. То есть ол адамға выгодно. Мен энергия арқылы соны беріп отырамын. Каждый адам. Сол үшін олар үймелей береді. Тоқтамайды олар. Тоқтамайды. Оны тоқтатамыз деп не жасасаң да бәрі бекер. Мен ешкімге түк айтпаймын. Осы Стамбулда осы жерде отырайыншы бір отельге барып. Бір күннен кейін адамдар жинала бастайды. Өздер әйел зат жинала бастайды. Өздерінен өздері. Қайдан естиді, қайдан білетін ол білмейсіз. Сол энергия. Енді қараңызшы, сол келіп жатқан әйелдерді айтамын. Оның ішінде біреуінің байы бар. Ертең біреуі байға тиеді. Иә. Ертең сонда сіз аңсап қалмай кеткеннен кейін. Жоқ, ол деңгей көтеріліп суға ақылға шыққан соң кейін ол уже басқаша адам болады ғой. Анализі болады өмірге деген. Істеген қателігін көреді өзінің. Біз нәпсіде тұрған адам қателігін көре ме? Сен өзіңді қате адаммын деп санайсың ба? Санамайсың ғой. Әр адам өзін дұрыс деп санайды. А бірақ өмірде біз күнде қателік жасаймыз ғой. Ал енді бұл энергиясы тоқыған адам, энергиясы көтеріледі, суық ақылға асқан адам, ол өзінің қателіктерін көреді, келешекте уже жөнделеді. Қанша адам келді, арақ ішіп кеткен, темекі тартып кеткен, бұзылған, неше түрлі. Менің анам би деп айтатын. Мама анау күйеу бала десе, бола берсін. Ол ішкіш болса да түк емес. Өзіміз жөндеп алатынбыз дейді. Менің анам айтады. Өзіміз жөндеп аламыз, бола берсін, түк етпейді. Ішпеген азамат жоқ дейді. Менің шешем сөйтіп айтып отырады анам. Менің осы бүкіл сүтсай деген нәрсе бұл. Менің анамның 10 мақалынан аспаған дүние. Малтабу.кз Қазақстанның ауыл шаруашылық саласындағы заманауи сауда алаңы. Қарапайым халықтан мал және егін шаруашылығы өнімдерін, түрлі тауарларды, қызметтерді сатуға немесе сатып алуға мүмкіндік береді. Күн сайын еліміздің түпкір-түпкірінен мыңдаған адамдар Малтабу.кз қызметтерін пайдалануда. Төрт түлігіңізді ауыл шаруашылық техникасын сату үшін сайтқа тегін хабарландыру бере аласыз. Қала тұрғындары соғым, құрт, май, ірімшік сияқты табиғи ауыл шаруашылық өнімдерін алу үшін тікелей сатушыға шығу мүмкіндігін береді. Малтабу қосымшасын iOS және Android платформаларында жүктей аласыз.
Өз өніміңізді maltabu.kz сайтында тегін жарнамалап, мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сіздің бір маңдай бір сөзіңізді мысал келтіріп кетейінші мен. Менің бір жерім тұрса, ғарышпен байланысым бар дейсіз. Сонда не айтпақсыз? Ya, endi o qalçın qoy, biraq qalçın tübi qalçın emas qoy. Bu Allah Taala'dan adamğa ruh küş kelmese, sen erkeklik küşün bolmasa, sen bu ömirde kimge kereksin? Aytçı. Belden ketken kişi elden ket deydi ata babamız. El senki basqınma qal bar ba? Joq, durs. A, onda suramaw kerek qoy ondey narsa. Жоқ, енді сіз енді қарышпен байланыстыратындай не болды сізге дегенім ғой. Сол ғой ол. Белден кеткенше елден кет дейді. Әр заманда сенің белің мықты болса, ғарыш деген не сенші? Жоқ, аға, сіз маған сұрақ қоймай қойыңызшы. Сіз әдемі шығып отырсыз қазір, аға. Жоқ, ғарыш деген сол ғой. Белден кеткенше елден кет дейді. Ғарыш деген сол ғой. Вселенный. Иә. Сол күшің болса, рухани күш қой ғарыш деген. Бойындағы рухани күшің мықты болса, әр заманда Алланың сәулесі түседі ғой. Бұл сөзіңіздің барлығы сіздің доктор, посол, академик жалпы атағыңызға, атыңызға сын емес па? Енді былай басқаша айтайын деп. Мен сын деген қалай түсінуге болады? Айтшы маған. Жоқ, сіз сөз, сөз мен саған жауап берейін. Сын деген не де? Сын түзелмей, мін түзелмейді дейді бабаларымыз. А, жоқ, соны түсіндіріп берші, соны түсіне алмай тұрмын. Енді сіз аға бәленің бәрін түсінесіз ғой. Сіз бәрін білесіз. Иә. Сіз жоқ, мені сынағанда айтасың ба? Елі, жоқ, мен сізді сынағанда айтып отқан жоқпын. Жалпы сіз не доверие ма? Жоқ, сіз осындай академик болып тұрып, сіз осындай доктор болып тұрып, осылай жалпы айту сізге жараспайды ғой. Да? Оны өзіңіз де білесіз ғой. Мысалы, ғарышпен теңестіру, басқа мен теңестіру, менің ал ол жақсы чёрный пиар ғой. Чёрный пиар болғанмен менің күшім он еркектен де мықты деу ол мысалға. А сен мен келіспейсің ба? Жоқ, сіз маған сұрақ қойдыңыз. Сен неге сөйтіп айтасың? Мен шын сондай маған немене? Қарсың бар ма? Мен емес, дүз еркектен мықтымын. Сен неге мені сөйтіп отырсың? Мен күніне 300 сеанс жасайын. 300 сеанс. 300 сеанстың 70 еркек. Мен 300 сеанс сен адамды 230 әйел. Иә, 300 адамға қолыңмен өстіп көрш, қолың кешке дейін қолың түсіп қалады. Мен су бүркем, аяқпен басам, от 300 адам таңертең, 300 адам кеш. 230 әйелдің бір ырза. Бақытты деп айтайықшы. Бақытты. Аха. Айтпақшыдай, мына нәрсеге келейікші, бағанағы академик деп қалдық, басқа деп қалдық. Сіз академик Оксфорда, доктор наук Евросоюза, посол Мира деген атақтарыңыз бар. Иә. Бүкіл жер жүзін мойындатпасыз бұрын жалпы Қазақстанға осы бір келіп, со жақтан да бір медаль алу ойда болмады ма сізде? Қазақстанда менде медаль көп қой. Қандай бар сізде? Көп медаль. Аха, мысал келтіріңіз. Сен мен оны келтірмейін. Аха. Бейтек. Сен менің үйіме бар Алматыда. Соның бәрі жарқыра білініп тұр. Қазақстанда жоқ дегенде 10 медалім бар мен. Қандай атақтарыңыз бар? Қандай атақтар? Енді ұмытып қалдым. Көп. То есть ол 2011-ден 2013-ке дейін алынған медальдарым бар. Қазақстан. Иә. Мен Қазақстанда да жарқырап жүрген адаммын. Демек Қазақстаннан бұйырған нәрсе бұйырып жатыр маған да дейсіз ғой. Иә. Не бұйырды соны алып жатырмыз. Мына бағанағы академик Оксфорда, доктор наук Евросоюза, посол Мира дегендер бұл рас әңгіме ма? Әлде сатып алдыңыз ба? Бір адамға жалған. Өзіме рас. Ал енді айланып келіп, біз бәрін заңға тіреуіміз керек қой. Жоқ па? Заңға тіреу үшін сен оның бәрін нотариально заверенный документтерді көруің керек қой. Бәрі нотариуста тіркелінген заңды. То есть үйге барасың, менің ұлым бар, бәрін қояды. Каждый документ достойно түсіріп, нотариально заверенный көрсетіп алсаң, бүкіл ордендар алғандардың бәрін айтпасаң, сол жерде сұрақ жоғалады өзінен өзі.
tamaşa. Ağızınca savat sözü ba? O keremet söyleyim. Ye? Ye, men 30 söz bilem, sol 30 sözüm 30 elge jaret. Ye. Бул өмүрде сендер ойлойсуңдар, тил билсем мыкты болуп кетем деп, дурус па? Аха. Солай ма, жок па? Эми сиз академик Оксфордсыз го. Бүт айтыңызчы, мен Стамбулдун төрүндө Жылкышбайга сухбат берип отурмун. Ие. Энди мен аны айтпай кой, мен булайына башкача саган айтайын. Ол силердин субъективтарында академик Оксфордда обязательно адам Оксфордто окуу керек, Англияга барып, дурус па? Бул сетевой маркетинг дейт. То есть Оксфордта сет бар. Сол сет әр мемлекетте бар, даже Қырғызстанда да бар. Бұл Оксфордтың сеті Петербургта бар. Сол Петербургта институт бар. Сол институтта мен защита жасағам, доктор наук. То есть ұшықтан менде заңдастырылған кітап бар, дипломный работа. Сол ол дипломный работан жасаған Нателла деген российский клинический больницаның директор. Сол кісі бір жыл исследование жүргізіп, медикстерінің бәрін заңдастырып, дипломный работа жасаған адам. То есть, қазір ол кісінің қолында әлі үш защитаның нелері бар, документтер бар, показательдер. Мен бұлай деп сұрақ қойып жатқаным, экономист Олжас Құдайбергенов сіздің марапаттарыңыздың барлығы өтірік ойдан шығарылған деп Фейсбукта жазған еді. Иә, мен оны келсем, мен неге келіспеймін айтшы? Мен келсем ғой, ол өз ойы ғой. То есть субъективный реальность. Солай ғой. Мен жанатынандай, жанатынандай дейді ғой. Мен бәрімен келсем. Бір 120-ға келген бір шалға бір жас жігіт келіп айтты. Ой ақсақал, 120-ға келдіңіз, қалай келдіңіз десе, мен бәрімен келсем. Жоқ, үйтуге болмайды. Қалайсы бәрімен келісе бересіз десе, иә, сен мен де келсем. Сол үшін мен Олжас мен де келсем, Ахметбек мен де келсем, бәрімен келсем. Себебі олардың субъективі ғой. Фейсбуктың агенті деді ғой сізді. Иә, онымен де келсем мен. Қазір енді Англиядан адамдар келіп жатыр, олар айтады, уже миссиямның агенті боламын қазір. Уже оны айтып жатыр. Адамдардың шатырын тайдырудың мастері деген атақ берсе аласыз ба? Енді ондай атақты мен түсінбеймін де, шатыр кету. Адамды бақытқа жету керек деген, онда другой разговор. Сіз шыныңыз айтыңызшы, гипноз жасайтын сияқты адамда, да? Гипноз деген не? Трансқа кіргізетін сияқтысыз. Жоқ, транс деген не? Жоқ, енді өзіңіз жауап берсеңізші, мен сізге қойып отырмын ғой. Сіз оны білмейсіз. Сіздің қараңызшы, сіздің защитаңыз мынандай да. Сізге сұрақ аяқ астынан қойылған кезде, пока миыңыз жұмыс жасау болу үшін, анаға лақтырасыз да, үйге отырып күліп, бағанаға қорғанып айтсын. Оның, мына қараңызшы, гипноз деген адамда не? Менің гипнозым махаббат қой. Менің гипнозым махаббат қой. Қай әйелі зат мені көреді, ол менің махаббатыма нетеді. Ұйықтай ма? Иә, болды. Құдай өзі сақтасын, түрмеге қамалып жатсаңыз, кімнен көмек сұрайсыз? Тек Құдайдан ғой. Жақын бір екі адамды айтыңызшы, айналаңызда айналшылап шықпай жүрген әйелдер бар, еркектер бар. Ондай ой жоқ. Адамда жаман ой болса, жаман болады. Тек ара эгоисти счастье деген адам тек жақсыны ғана ойлау керек. Әр заманда. Бәрі мүмкін ғой. Мүмкін болғанда сен нені ойлайсың, өмірде сол болады. Мына диспензия жазады ғой, подсознание может все дейді. Сен қай заманды ойлайсың, нені ойлайсың, өмірде сол болады. Сәби болғым келеді ау, сәби болғым деп шешем сағынғанда соны айтам. Шешем сағынам былай. Өмір деген бір кем дүние, соның қисынын табу керек деді шешеміз. Соны мен таптым. Өмір деген бір кем дүние адам баласына жетпей тұрады әр заманда. Соның
схемасын таптым. Таптыңыз? Я таптым. Формуласын? Формуласын, я. Менің бергенімнің бәрі схема. Бүкіл схемаға түсірем мен. Бәр нәрсе схемаға түсірем. Құрметті Жанат мырза, анаңыз тірі болса, қазір не деп кешірім сұрайтын едіңіз? Кешірім сұрамай. Риза боламын ғой. Анам риза болып кеткен адам ғой маған. Анам менің үйіме келеді, кіреді, кірген жер диванға келіп отырады да айтады. Осы үйде бақыт бар дейді. Осы үйде бақыт бар дейді. Мен маған біздің үйде әлі түк жоқ қой дүние. Дүниеде емес дейді. Бақыт не осы үйдің төрі бақыт. Толған бақыт осы үйде дейді. Сізге бақыттысыз ба? Мен бақытты адаммын. Ерекше. Көшіп қонып жүрсіз ғой қазір сіз. Ол деген керемет нәрсе ғой. Қанша адам соны армандайды. Көшіп қонуға. Енді сіздің жеті немереңіз қалқаманың жанында тұрып жатыр. Әйеліңіз бар. Менің шешем немерелерін әкелгенде бәрін бір-бір сүйеді. Барақ бақыт немереде емес. Адамның бақыты жанның қалауын өмірге өткізгенде. Арманыңды орындағанда. Сен арманыңды орындасаң, сен елге қызмет жасайсың. Мен қызмет жасап жатқан адам халыққа. Бақыт деген сол. Өзіңізбен бірге бір адамды алып кету керек болса, жұмаққа, кімді алып кетер едіңіз? Енді әйелімді аласың ғой. Енді жұмаққа Алла сондай жол берсе қойса. Мен бақытты адаммын, неге дейсің бе? Менде тіреуші менің әйелім бір ғой. Әр заманда менің әйелім бірақ сөзді айтады. Жанат білет дейді. Оның аузы дұғалау адам екен әйелімде. Сол қай күні қосылғаннан бері айтады. Жанат қана білет дейді. Сол кезде мен алдыңғы енді айтқанда 30 жыл бойы бәрін қате істеп білген екен. Қате? Е, бәрі қате болған екен. Мен 50-ге дейін бәрін қате істеген екенмін. Сол қанша қате істесем де менің әйелім айтады, Сәулем айтады. Жанат қана біледі дейді. Ал бір жыл өміріңіз қалса не істеп кететін едіңіз? Бақытты өмір сүріп, қазір қалай өмір сүрем, сол өмір сүрем. Камераға қарап айтайын, ешқандай да біреудің еңбегін, біреудің жұмысын жарнамалау үшін келген жоқпын. Аққа Құдай да жақ дейді. Арым таза, жаным таза. Көретін адам көріп алады. Өзіңіздің әңгімеңіз, өзіңіздің осы айтып жүрген дүниелеріңіз маған қызық болды. Менде де ой болды. Осы сұрақты неге бұл кісіге қоймасқа? Неге жауап бермес? Жауап бермейді деп. Сұхбаттан қашып жүрген азаматтар көп менде. Нұрлан Қоянбаев деген ініңіз бар. Ертең беремін, бір сүгіні беремін деп. Ринат айтып бар. Аман болыңыз. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет.